Дин қадірлей білсең қасиет, қадіріне жетпесең қасірет. Асыл дініміздің айналасында айтылып жүрген әңгіме көп. Солардың бір парасына жауап беру үшін бүгін еркін сұхбат бағдарламасына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлын арнайы шақырып отырмыз. Бүгінгі бағдарламамызға қош келдіңіз. Өткенов Наурызбай Тағанұлы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ташкенттегі Имам Әл-Бұхари Ислам институтының түлегі. Мысырда діни білімін жетілдірген. Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениеті Университетінде исламтану мамандығы бойынша PhD докторы. 1977 жылы 13 наурызда оңтүстік Қазақстанда дүниеге келген. Құрметті Хазрет, ең әуелі жақында киелі Түркістанда екінші құрылтай өтті. Оған өзіңіз де қатыстыңыз. Сол жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Марал Ишанның Кенесары ханға сыйлаған Құран табылғанын жария етті. Осы ұлт азаттығы үшін күрескен Кенесарының қолында болған Құран кітабының елге келуін президент жақсырымға балады. Бұл Құран туралы қаншалықты хабардарсыз, және бұл асыл дүние қайда сақталады, оны қалың жұрт көріп көзайым бола ала ма? Аса рахымды, ерекше мерімді Алла Тағаланың атымен бастаймын. Барлық мақтау мен мадақ бүкіл әлемдердің Раббысы Алла Тағалаға тән. Пайғамбарымыз Мұхаммедке салауаттар мен сәлемдер жолдаймын. Әрине, өзіңізге, Леген Мырза, және біздің көрермендерімізге ассалому алейкум деп Алладан амандық тілеймін. Әрине, біздің жалпы тарихымызда құрылтай маңызды бір ел үшін жиналыстың бірі болған. Қазіргі таңда біздің мемлекет басшысы қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы былтырғы жылғы алғашқы біздің ұлттық құрылтайды өткізген болатын. Ұлытаудың иншаллах қасиетті жерінде биыл мінекей өзіміздің рухани астанамыз болған түрік тілдес елдердің рухани астанасы болған киелі Түркістан шаһарында өтті. Өзіміз сізде тілеген бауырым өзіңізді сонда да жолықтырдық. Сол қасиетті тарихи сәтте Алла нәсіп етіп сол құрылтайда қатыстық. Әрине, ол жерде біздің мемлекет басшысының баяндамасында көптеген біздің ұлтымызға қатысты мәселелер айтылды, Аллаға шүкір. Соның ішіндегі жалпы біздің жастарымыздың тәрбиесі, жалпы біздің ұлттық құндылықтарымыздың біраз тұстары айтылып, осыған қатысты жұмыс жасау керектігі нық айтылып, және біраз тапсырмалары берілді жауапты мекемелерге. Сонымен қатар осы құрылтайдың соңына қарай мемлекет басшысы жақсы жаңалықпен бөлісетіндігін сүйінші хабарын жеткізді. Әрине, бізде бұл хабар естіген кезде ерекше қуанып, шыны керек орнымыздан тұрып кеттік. Неге? Өйткені бұл біздің бабамыз Кенесарының кезінде елін қорғаған, жерін қорғаған батыр бабаларымыздың қасиетті кітабы Құранның елге оралуы біз үшін де ерекше қуаныш. Және ол кітаптың Марал Ишан бабамыздың кітабы болғандығы, Марал Ишан бабамызды барлығымыз жақсы білеміз. Ол кісі Кенесары ханның діни кеңесшісі болған белгілі тарихтан. Алла Тағала ол кісілердің рухын шат жатқан жерін жәннат етсін. Сонымен қатар мемлекет басшысы әрине ол қасиетті кітаптың елімізге қайта оралуын бір жақсылық нышанын деп бағалады. Біз де оған күмәнсіз сенеміз. Өйткені қасиетті кітап Құран алғашқы жер әлеміне келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келген кезінде жер бетінде үлкен жақсылықтың болғаны тарихтан белгілі. Тіптен Алла Тағала Құран түсіру арқылы, пайғамбар жіберу арқылы адамдарды жәһілиеттен, яғни надандықтан нұрға, жақсылыққа өткізгені барлық мұсылмандар үшін белгілі. Сондықтан біз де Алла қаласа өзіміздің қасиетті Құран кітабымыздың елімізге оралғанын жақсылықпен біз бағалап отырмыз. Алла Тағала сол қасиетті Құранның келуіменен біздің елімізге, жерімізге Алла құт алып келсін деп Аллаға дұға тілек етеміз. Алла тілегімізді қабыл етсін. Және қуантарлық жағдай, қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы ол кітапты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына беретіндігін айтты. Әрине, біз өз кезегімізде Алла қаласа ол кітапты алғаннан кейін біз өзіміздің сол бабаларымыз жатқан жер, хандарымыздың жатқан жері, әулие бабамыз
Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың жатқан жеріндегі Сұлтан Ахмет біздің Хазірет Сұлтан мына мұражайына Алла қаласа береміз деген ойымыз, ниетіміз бар. Алла қаласа неге? Өткені біздің халқымызда ол қасиетті кітапты көру бақытына иеленсін деген мақсатта Алла қаласа біз ол кітапты алып жатсақ сол қасиетті орынға табыстаймыз деген ниетіміз бар. Алла қабыл етсін. Алла Тағала жалпы елімізден кезінде шыққан біздің елге қастерлі, қадірлі дүниелердің барлығын елге оралуды Алла нәсіп етсін деймін. Амин. Келесі сауалды енді осы дін саласына арнасақ, жалпы қазіргі таңда көп ұстаздар халыққа дін мен психологияны байланыстырып жеткізіп дәріптеп жүр. Бұл қаншалықты дұрыс дүние, осыған жауап бергенсеңіз. Рахмет, әрине, қазіргі таңда біздің енді өмір сүріп жатқан заманымыз ақпараттың ашық уақыты ғой. Кез келген кісінің қолында смартфоны бар. Кез келген кісі не ақпаратты жариялайым десе, қандайдыр бір ақпаратты оның еркі қолында. Әлеуметтік желілердің жалпы түр-түрі бар қазіргі таңда. Кім нені айтам, нені көрсетем десе, әркімнің өз еркі. Дегенмен әрине әр істің, әрбір мамандықтың өзіне сай жауапкершілігі бар. Мысалы енді дінге келетін болсақ, дін бұл Алланың аманаты. Қасиетті кітап Құран бұл Алланың сөзі, ол Алланың аманаты. Пайғамбарымыздың хадистері, пайғамбар жолы сүннетте, ол да пайғамбардың ақысы. Сондықтан әрбір жан, жалпы кез келген азамат дін жөзінде сөз сөйлегісі келсе, ол азамат сол толыққанды, сол діннің нақты айтылғандығына көз жеткізу керек. Яғни олар бұрмала бертең біліп немесе білмей қателессе, қанша дүйім жұртты қатеге бастап қоюы мүмкін. Сондықтан әрқашанда сол дін мәселесін сөйлеген азаматтар байқаса деген мен өзімнің ойымды айтқым келеді. Және бір дүниеге біз әрқашан есімізде сақтауымыз керек. Бір жағдайды ол Алла Тағала жіберген кітапты адам балаларының ішінде ең жақсы түсінген ол пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Дәл сол сияқты пайғамбарымыздың өз хадисінде айтады пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, ғалым ғұламалар пайғамбарлардың ізбасарлары дейді. Олар ізінен дирхам динар тастамайды, ілім білімді тастайды деген, яғни өзінен мирас ретінде білімді, ғылымды тастайды ғалымдар деп пайғамбар оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын осылай өз сөзінде айтып кеткен. Яғни бұдан біздің түсінгеніміз, біз жалпы дін аманатын, дін насихатын, діннің бізге бұйырған істерін, тыйған тыйымдарын ғалымдардан алғанымыз жөн. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, Аллаға шүкір, кеңінен осы дін насихатын жасап келе жатыр. Аллаға шүкір, біздің елімізде 3000-ға жуық мешіттеріміз бар, медреселеріміз бар, Нұр Мұбарақ жоғарғы білім ортамыз бар, қарилар дайындайтын орталықтарымыз бар, қайырымдылық мекемелеріміз бар, сауат ашу курстар жүріп жатқан бүкіл мешіттеріміз бар. Аллаға шүкір, көптеген елімізде осы жерлердің барлығында біз діни білімді, діни насихатты жүргізіп келе жатырмыз. Сондай ақ Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің төл телі арнасы Мұнара нүкте TV телеарнасы бар, және мүптият нүкте KZ біздің сайтымыз бар. Сол сияқты көптеген өңірлерде біздің арнайы сайттарымыз бар. Біз айтар едік қазіргі таңда біздің бұқара халқымызға осы діни уағызды дін мамандарынан тыңдаса, дін мамандарынан алса, нұр үстіне нұр болар еді. Қазіргі кезде әрине біз білеміз, енді кез келген адам Құранда былай айтқан, пайғамбар былай айтқан деп әр нәрсені айта беретін уақытта өмір сүріп жатырмыз. Әрине кейде түзу айтып жатқанды көрген кезде қуанасыз, кейде қателесіп жатқан дүниелерді көрген кезде жүрегіңіз қынжылып, әттең ай, мына кісілер қателесті ау, елді қателестіретін болды ау деп, әрине білген кісілерімізге біз арнайы шығып ескертіп жатамыз арасында. Дегенмен енді бүгінгі өздеріңіздің де эфирді пайдаланып айтқым келеді, қазақта керемет сөз бар ғой, шымсық сойса да қасап сойсын дейді. Яғни әр саланың өзінің маманының айтқаны және содан үйренгеніміз дұрыс. Өткен жылдары бізде індет жаулаған кезде әркім әр нәрсені айтып кетті. Сол кезде де біз шариғатта сүйеніп
арнайы мынау дәрігерлерге, арнайы осы саланың мамандарына құлақ асуды біз айтқан болатынбыз. Сол сияқты әр кезде де біз әр саланың өз маманынан тыңдап, сол бағытта ақпарат алатын болсақ, Алла қаласа адаспаймыз. Жақсы, рахмет. Тағы бір сауал, қазіргі қоғамда нағыз мұсылман адам деген кім? Сипаты қандай және жалпы қандай болу керек? Жастарымыз кімге еліктеу керек? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Рахмет. Алдымен енді мұсылмандықтың біз шарттарына келетін болсақ, кім мұсылман дейтінге келетін болсақ, енді әрине мұсылман адам жалғыз Аллаға сенеді. Алла жалғыз, Аллаға серік қоспайды. Алланың жалғыздығын мойындайды. Келесі мұсылман адам пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, пайғамбар екендігін мойындау арқылы ол толық мұсылман болады. Яғни мұсылмандық деген сөз бір ұлтқа белгіленген дүние емес. Мұсылмандық кім? Кез келген адам баласы жер шарындағы, мен Алланың жалғыздығын мойындаймын және Мұхаммед Алланың пайғамбары елші екендігін мойындаймын деген сөз, ол мұсылмандық сифат. Пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, хадисінде былай деп айтады: нағыз мұсылман өзге бір мұсылманға тілімен және қолымен зиян тигізбеген адам дейді. Тілімен және қолымен. Қараңызшы, өкінішке орай кейде біз, Алла бізді кешірсін, байқамай неше түрлі сөздерді айтып қойып жатамыз. Осы кезде біз нағыз мұсылман кім дегенде пайғамбар хадисін салсам еске алғаным жөн. Кейбір адамдар болады, жаңағы біреуді ренжітіп балағаттап алып, кейіннен мен намаз оқимын, сол намаз арқылы Құдайдан өзімнің кешірім сұрап аламын дейтін жайттар да кезігеді. Әрине, Алла тағала бізге өміріміздегі ережелердің барлығын айтты. Соның бірі, егер біз бір кісімен араздасып қалсақ, біз сол кісіден кешірім сұрауымыз керек. Тіптен хадистерде келеді, үш күннің ішінде кешірім сұраңдар дейді, үш күннен асырмаңдар дейді. Және хадистерде келеді, кім бірінші кешірім сұраса, соны Алла кешіреді, жәннатқа кіргізеді дейді. Жалпы дінімізде садақа бәле жаланың бетін қайтарып, қауіп қатерден сақтайды деген сенім бар. Қазір әлеуметтік желіде мешіт медреселердің құрылысында жалпы түрлі ауру жандарға, сырқаттарға, тағы басқа дүниелерге садақа беріңіздер деген жарнамалар қазір жасыратын жоқ, самсап тұр. Сол беріп жатқан садақаларымыз тиісті орындарына жұмсалып жатыр ма? Жалпы енді садақа деген түсінікке келетін болса, ол тек қасиетті түсінік қой. Сауабы үлкен амал, жалпы садақа. Бес парыздың бірі зекет, білесіздер жақсы. Жағдай келген дүниесінің нысабы толған азаматтар жылына бір рет зекет беру Алланың бұйырған парызы. Яғни қазіргі жалпақ тілмен айтқанда бай кісілер мұқтаж жандарға зекет беру оларға парыз етілген. Енді зекеттен бөлікте садақалар бар. Зекет нысабына мал дүниесі жетпесе де, шамасы келгенше кез келген адам мұқтаждарға көмек беруіне болады. Садақаның жалпы сауабы үлкен. Пайғамбарымыздың, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, хадистерінде садақа беру арқылы бәле жәленің алдын алыңдар дейді. Және садақадан жамандық оза алмайды дейді. Яғни садақа беру арқылы адамдар жамандықтан сақтанады. Сол сияқты әрине садақаның сауы өте үлкен. Кез келген кісі мүмкіндігі болса, садақа берген жақсы, абзал іс. Дегенмен садақаны жинаушы адам ол үлкен аманатты мойнына алады. Пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бұл садақа ол аманат, яғни сол аманат иесіне толық тапсырылу керек дейді. Яғни бір кісі мұқтаждарға көмектессе, сол мұқтаждың көмегі дәнекер болған ортағадағы адам жауапкершілікті алғаннан кейін мұқтажға толықтай көмегін беруі керек. Бұл неге шарттарының бірі. Сол сияқты қазіргі таңда біз білеміз, енді көп деген әлеуметтік желілерде уағыз айтып, садақаның сауабын айту арқылы садақалар жиналып жатады. Біз енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында арнайы зекет және қайырымдылық қоры бар. Ол жерде арнайы оның жаңағы қамқоршылары бар, түскен табысты қарап, қайда жұмсалғанын тексеріп отыратын үлкен жаңағы комиссия мүшелері жұмыс жасайды. Және ол жерге түскен қаражаттардың барлығы толықтай шариғат бекітілген 8 бағытқа жұмсалады. Ол барлығы қаралып отырады. Сол сияқты бізде уақыт қайырымдылық қоры бар. Ол жерде де солай жаңағыдай берілген аманаттар толықтай аманат иелеріне тапсырылып отырады. Сол сияқты кез келген қайырымдылық ұйымдары, егер ол шариғат негізінде
мына ислам дининың негизиндеги садакага жыйналган болса, олар сону аманат элерине беру оларга миндеттелет. Казыркы таңда энди өкүнүчкө орой ар түрлүү жагдайларды бизде эсип жатабыз. Сондуктан сенимдүү жерге белгилүү кишилер аркылуу көмөктөшкөнүбүзгө абзал болот. Казыркы таңда биздин элимизде республикалык исламий диний бирлестик бул Казакстан мусулмандар диний башкармасы болуп табылатыны белгилүү. Сондуктан жалпы шаригатка сай ислам дини сай дүйнөлөрдү муфтият аркылуу, мисалы кез келген кала тургундары сол элдеги мешиттери бар, сол жердеги имамдар аркылуу осындай сооп иштерди иске асырса нур үстүнө нур болот деп. Неге? Өткөнү өкүнүчкө орой кегизде ислам динин жамылып, ар түрлүү бакытка жумшалып жаткан дүйнөлөр да бар. Мисалы терс агымга деген сыяктуу кезинде биздин элде талай сыртка ар түрлүү терс агым өкүлдөрүнө каражат жыйнап соган берүү аркылуу да талай жанагы заң алдында жооп берген адамдардын биз эстип мунун кабарда болгонубуз баарыбызга белгилүү болгон кээ бир кишилер сол аны каржыландырды деген айыппен соттолгон кишилер да болду. Сондуктан биз осундай маселелерди сактанууубуз керек. Байкамай, билмей, сенимсиз, белгилүү болмаган ал максаты айкын эмес адамдарга берүү аркылуу қателесип калмауыбыз керек. Содан кийин осу саолдун жалгасы ретинде сурайын дегеним, мен өз тарапынан жалпы мисалы көп жок жетек, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға үй беріліп жатады. Соны мысалы жаңа өзіңіз айтып кеткен арнайы комиссия нақтылайды. Әрине. Әрине, енді қоғам болғаннан кейін мұқтаждар көп қой. Бірде біз осы мен имам болып жүрген кезімде бір кәсіпкер азаматтар көп көмектесетін. Сонда зекет беріп халыққа көп көмектесетін. Сонда мен ол азаматтарға айтадым, сіздер сияқты жаңағыдай белді азаматтар көбірек садақа беріп халыққа көмек жасайтын болса, Алла қаласа бұл жаңағыдай көп жағдайлар шешіліп адамдар керемет жақсылықта өмір сүретін болады ғой десем, сонда ол кәсіпкерлер айтатын, енді мен айтатын сөзді өзім айтып жатып, Наурызбай қажы, бұл өмір сынақ қой. Адам атадан бастап күні бүгінге дейін адамдар сыналып келе жатыр. Байға Құдай дүние береді, қалай оны жұмсайды деп, кедейге Құдай сынақ береді, қалай сабыр етеді деп айтатын. Сол сияқты өмір болғаннан кейін әрине кедей байиды, бай кедей болады, солай өмір өте береді ғой. Дегенмен бұл жердегі дүние сол барынша сол алынған дүниені мысалы жағдайы бар азаматтар жағдай төмендерге көмектеседі ғой, соны аманат ретінде мұқтаждарға беру. Амин, жақсы, рахмет. Тағы бір сауал, қазір дінге бет бұрып намазға келіп хиджаб киген өнер адамдары, ақындарымыз, қоғам белсенділері бәрі арнайы діни білімі болса да блогер болып әлеуметтік желіде осы көп елге ақыл кеңес беріп жаңағы ақылын айтып жүр. Жасыратын жоқ, күнделікті оны әлеуметтік желіден өзіміз бақылап қарап жүрміз. Олардың ішінде дәстүрімізге жат келетін дүниелер де арнайы жаңағы білімі талап ететін пәтуалар беріліп жатады. Осыған бір бақылау бар ма? Арнайы ұйымдар тарапынан қадағалана ма? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Жалпы пәтуа беру өте бұл қалай жауапкершілігі жоғары дүние. Жоғары дүние, сондықтан пәтуа беруде өте адам сақ болу керек. Кез келген адам әлеуметтік желге шығып, мынау болады, немесе мынау болмайды деп сөйлеу өте қиын дүние. Әрине, діндар адамдар, олар неге сүйенеді? Кітапқа сүйенеді, Құранға сүйеніп айтады, пайғамбар хадисіне немесе фиқ кітаптарына сүйеніп, олар сұраққа жауап береді. Қазақта керемет сөз бар. Екі молда таласса, дауды кітап шешеді дейді. Яғни, шариғат, фатуа, ол шариғи негізде берілу керек. Әр кезде біз айтып жатамыз, енді жаңа сіз хиджаб деп қалдыңыз, жалпы енді бір орамал ғой, қазақта бұны орамал дейміз біз. Бастың әйел баласының бас киімін орамал деп айтамыз. Қазақ салтында қазақтың келіні де келін болып келген кезде басына орамал салатыны біздің салтымызда әбден ол сіңген дүние. Сондықтан біз орамалға қатысты айтатын болсақ, мұсылман дініндегі орамал әйел баласына салып жүру ол шарттардың бірі. Сондықтан біз орамал таққан кез келген қызды сыйлаймыз, қадірлейміз. Ол әрине орамалды не үшін салып тақты, өйткені Алланың әмірі, бұл ата бабамның жолы деп олар орамал салып жүр. Сондықтан әрине бәрін қадірлеуіміз керек. Кейде кейбір орамал киген қыздардың қателігін бүкіл орамал киген қыздарға жабуға болмайды. Аллаға шүкір, біздің аналарымыз әрқашан орамалын басына тастаған жоқ.
Қазірде ондай аналарымыз Аллаға шүкір жетерлік. Сондықтан орамал ол қыздарымыздың үлкен бұл абыройы, үлкен бұл тәрбиесі, мәдениеті, бұл мұсылманшылықтың, қазақшылықтың көрінісі. Сондықтан біз әр кезде орамалға қатысты айтқан кезде осында байқауымыз керек деп ойлаймын. Және де мен әрқашан медресе шәкірттеріне, қыздарымызға жолыққанда соны айтам. Құрметті қарындастарым, қыздарым, сіздер орамалда жүресіздер. Сіздердің кішкентай қателіктеріңіз ол сыртқы көзге үлкен болып көрінеді. Сондықтан байқаңыздар. Басқа бір өзіміздің мұсылман қыздарымызға кесіріміз тиіп кетпесін. Барынша мәдениеттілікті, әдептілікті сақтаңыздар деп мен айтып жүрем. Енді мына сауалға келсек, жалпы қазіргі таңдағы ысырапшылдыққа қатысты. Той томалақты айтпағанда қазір енді өлім жітім мен адамның басын көтеруге келгенде қазақ қоғамында бір жалған бәсекелестік бар секілді. Яғни ас беру, науқан өткізу, зират көтерудегі осы ынсапсыздыққа бір пәтуа бола ма? Аллаға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы бұл бағыттарда бірнеше құжаттарды қабылдады. Республикалық имамдар форумында ас беру мәдениеті құжаты қабылданды. Зират және зиярат мәдениеті құжаты қабылданды. Аллаға шүкір бұл бағытта біз жұмысты бастап кеттік. Қазіргі таңда жақсы жемістерін оны көріп жатырмыз. Мысалы, ас беру мәдениетіне келетін болсақ, қазіргі таңда көп өңірлерде адам қайтыс болған кезде дастархан мәзіріне санаулы тағамдар қойылады. Әсіресе өзіміздің ұлттық тағамдар. Сол сияқты мынау зират және зиярат мәдениетін құжаттарына келетін болсақ, әулиелік жерлер бар бізде, батыр бабаларымыздың бейіттері бар, әулие бабаларының бейіттеріне барған кезде де шариғат шеңберінде ол жерде зиярат жасалу керектігі жазылған арнайы құжат қабылданды. Яғни шариғаттан тыс дүние жасалмау үшін осындай құжаттар қабылданып, соның аясында Аллаға шүкір жұмыстар жасалып жатыр. Сол сияқты мынау және адам қайтыс болғаннан кейін зиярат дейміз, құлпытас қою және зиратын көтеру деген. Осы бағытта да біз үлкен жобаны іске асырдық. Қазіргі таңда бірнеше өңірлерімізде бұл қолға алынып, жасалып кетті. Аллаға шүкір жақсы көрсеткіштер бар. Біз енді қолымыздан келгенше мынау біздің мұсылман елдердегі мысалы зираттың мәдениеті бар. Мысалы барлығы біркелкі, тек қана құлпытас тас қойылған, арты жөнін жазылған, өте әдемі жасалған зираттар бар. Мысалы көгалдандырған сонда әдемі зияттар бұл мысалы Түркия елдеріне барып көретін болсақ, сол сияқты бізде қазіргі таңда сондай қамқор шарапат салттық қызмет орталығын аштық. Сол қызмет орталығы қазіргі таңда қайтыс болған кісілерге осындай қызметті ұсынып, біз әр жерлерден адам жерлейтін орындарды алып, ол жердің шарты кім ол жерге жерлейтін болса, мына міндеттемелерге жаңағыдай бағыну керек, яғни соны ғана жасау керек. Жер бөлінген жерге адам шариғат негізінде жерлеп, және барлығы біркелкі болу керек. Басқаша өздерінің қосымша басқа жаңағыдай не дейді, құрылыс құруына болмайды. Сол шартқа көнген адамдар біздің белгіленген жерге кісілерді жерлеп жатыр. Қазіргі таңда Аллаға шүкір өте көп ол жерге барып жерлегісі келетіндер. Енді адам баласы дүниеге келген кезде біз оны салтанатпен күтіп аламыз. Кішкентай нәресте үйге келсе, үйдің бәрі қуанады. Ал енді дүниеден өткен біздің аруақтарымызды, ата-бабаларымызды біз оларды қадірлеп, оларды дұрыстап шығарып салу, және оларды мәдениетті жерлеп, қабір басын таза ұстау, оны жаңағыдай ысырапшылдыққа бой алдырмай, сол шариғат шеңберінде, салтымыздың шеңберінде иншалла ұйымдастыру әрбір мұсылман үшін үлкен сауапты іс. Жауабыңызға рахмет, Мүфти Хазірет. Осы әңгіме соңын құрбан айт мерекесімен түйіндесек, құрбан шалудың қағидалары туралы ақпарат қазір көп. Оны әлеуметтік желіден де, сайттан да табуға болады. Бұл жөнінде жалпақ жұрт хабардар. Тек осы ұлық мереке кезінде мал бағасының аспандап шығатынына немен байланысты мысалы? Жалпы құрбан айт бұл мұсылманның ең ұлық мерекесі. Бізге Алла тағала екі үлкен мереке берді. Соның бірі құрбан айт, екінші ораза айт дейміз ғой. Енді қазақ бұны айтатын үлкен айт дейді. Құрбан айтты үлкен айт, ораза айтты кіші айт деп кеткен біздің қазақ халқы. Сондықтан бұл айт деген сөз мереке деген мағынаны береді ғой. Сондықтан бұл үлкен мерекеміз біздің құрбан айт. Адам бұл күні көңілді жүру керек. Көңіл жүріп, айтпен құттықтап, бір-біріне жақсы тілекте болу керек. Сол сияқты
құрбан малын шалу, бұл да өз кезегінде адамдардың көңіліне қуаныш ұялатудың бір түрі. Қалай дейтін болсақ, әрине елдің барлығының қазір жағдайы керемет берекеде емес қой. Мысалы, кейбіреулерде етке қол жете алмай мұқтаждығы бар. Сондықтан осы кезде кімнің мүмкіндігі бар, сол кісілер мүмкіндігі жоқ мұқтаж жандарға құрбандығының бір бөлігін беру арқылы сол жағдайы төмен мұқтаж жандардың көңілін қуантады. Бұл жерде екі адам да қуанады. Мысалы, кез келген адам құрбандық шалып, біреуге етінің бір бөлігін беріп, қуанғанын көріп қуанады. Екінші кісі сол бір кісілердің көмектескенін көріп қуанады. Әрқашан құрбандыққа мал салған кезімізде біз әрине ол арқылы Аллаға жақындай түсеміз. Хадистерде келеді ғой, жалпы сол құрбандық малының қаны жерге тимей жатып, Алла Тағала ол адамның күнәсін кешіреді дейді. Өзіңіз айтпақшы, өкініш көре кеденді барлық адам дінді біле бермейді. Діни сауатын жетік емес адамдар көп қоғам болғаннан кейін, кейбіреулер енді саудаға жаңағыдай бұрмалап, мына құрбандық кезде адамдар көп қой сатып алады. Сол кезде мен қымбатырақ сатып, көбірек пайда көрейін дейтінде өкінішке орай адамдар болып жатады. Бұл кезде сол сатушының өзі де алушыға қиындық жасамай, барынша қолдау білдірсе, Алла Тағала оның дүниесіне береке береді. Өйткені сол құрбандыққа дейін де сол малды алып сатып берекеленіп келе жатыр ғой. Сондықтан бізде енді шығын қайдан шығатынын біз білмейміз ғой. Құдай біледі. Ал енді Алла Тағала біздің дүниемізге береке берсе, кішкентай бір сомның өзі мың сомның орнын басып кетуі мүмкін. Сондықтан мен айтар едім, осы құрбандық кезінде мал саудасында жүрген азаматтарға барынша сауап олар алып қалса, құрбандық шалатын адамдардың қанша көп болса, мүмкіндігі болса, сонша мұқтаждарға да сол еттері тиеді ғой. Сол сатушы адам да соның сауабына серік болады Алла қаласа. Сондықтан біз қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Ислам және ізгі қоғам жылы деп биылғы жылды жарияладық. Сондықтан баршамыз өзімізді ізгілікке тәрбиелесек, мал сатушы адам, малды сатып алушы адам, құрбан шалатын адам және құрбандыққа етін беретін адам, тіптен етті құрбандықтан алатын адамдарды ізгілікті ұстансақ. Өйткені қоғам болғаннан кейін әртүрлі жағдай болады. Кейде ет бір адамға жетіп жатады, кейде жетпей жатады. Сол кездерде Алланың берген несібесіне шүкір етсек. Осы мұсылмандар үшін ұлық мереке Құрбан айтпен қатар үлкен қажылық та келеді. Осы биылғы жылы жақында ғана алғашқы қасиетті мекенге аттанған қажылардың Алматы қаласына шығарып салдыңыз. Жалпы биылғы жылы осы қанша адам қажылыққа баруға ниеттеніп отыр? Аллаға сансыз шүкірлер айтамыз. Аллаға шүкір. Әуелі Алла, екінші біздің мынау егемендіктің арқасында Аллаға шүкір, біз толық мұсылмандық парызымызды орындауға мүмкіндік алдық. Бұл енді Алланың адам баласына берген, мұсылманға берген үлкен сыйы. Әрине, бұл жағдайға біз оңайлықпен келген жоқпыз. Егемендік үшін талай біздің жандарымыз құрбан болды. Ата-бабаларымыздың жақсы жайнамазда төгіліп, Құдайдан сұрап, сол тоға тілек қабыл болып, сол бабалардың ұрпағы сіз бен біз егемендік елде өмір сүріп жатырмыз. Соның арқасында Аллаға шүкір жыл сайын мыңдаған қажыларымыз қасиетті сапарға аттанып жатыр. Биыл да мінекей Алла нәсіп етсе 4000 қажымыз қажылық сапарға аттанды. Мен өзім де Алла қаласа сол қажылыққа баруға ниет қылып отырмын. Алла нәсіп етсе барып, сол ел қажыларымен бірге болып, Құдайға құлшылық етіп, және халқымыз үшін сол қасиетті Арафада дұға тілесек деген ниетіміз бар. Алла қабыл етсін. Иншалла, бұл да мінекей үлкен Алланың берген сыйы біздің халқымызға. Кез келген қажылыққа барам деген кісілер сол қажылыққа бару бақытына иеленіп жатыр. Алла Тағала аман барып, абыройлы оралуын нәсіп етсін деймін. Құрметті қазірет, уақыт бөліп осы еркін сұхбатқа арнайы емен жарқын сұхбат берген үшін алғыс айтамыз. Қасиетті сапарыңыз сәтті болсын. Ол қасиетті қақпадағы ел үшін тілеген тілектеріңіз барлығы қабыл болған. Әмин. Көп рахмет сізге. Сізге рахмет. Алла разы болсын. Сұхбатымыз барша біз үшін пайдалы болсын. Әмин. Рахмет.